Бұл бізде аяқ киім жуу саласы. Аяқ киім жуу саласы сіздер 2 миллион, 2,5 миллион, 3 миллионмен бастасаңыздар болады. Бұл сала арқылы күніне 50 мыңнан 100 мыңға дейін, 300 мыңға дейін таза табыс табасыз. Ең үлкен баға қандай? Ең үлкен баға 6000, 7000 теңге. 10 мыңға жумайсыздар ма? 10 мыңға жумаймыз. Бір аяқ киімді жууға қанша уақыт кетеді? Бізде оны бір аяқ киімді жууға бір 5-10 минут уақыт кетеді. Айтып, бізде қандай бір проблема болса, шешіп береміз. Соның арналған несі бар десеңіз? Иә, бүкіл бәрі бар. Бәрі бар. Енді бауырымыз жуып жатыр, міне қарасаңыздар болады жақында кеп. 100 аяқ киім күніне жуылады. Болмаса 50-60 аяқ киім жууға болады. Енді шамасына қарай. Иә, екі адам болатын болса 300 аяқ киім былай жуып жетеді. 1000 аяқ киімді кем дегенде 3000 теңгеден жуса, бір 3 миллиондай бола ма сонда? Иә, 3 миллион. Барған жердің бәрінде кемі 4 күн, 5 күн, бір апта күтесің деп айтты. Иә. Яғни барлық жерде кезек. Иә, 10 күн, бір апта сондай уақыт кезек. Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сала таңдау каналы. Құрметті достар, бүгін сіздерді ерекше бір саламен таныстырамыз. Қазақстанда енді дамыған, сұранысы бар кәсіптердің бірі және де көп дами қоймаған. Бұл бізде аяқ киім жуу саласы. Аяқ киім жуу саласы сіздер 2 миллион, 2,5 миллион, 3 миллионмен бастасаңыздар болады. Неге аяқ киім жуу саласы? Себебі Қазақстанда 20 миллион халық болса, аяқ киім санын санайтын болсақ 100 миллионнан аса. Өйткені базарға барсаңыздар да, сықатқа барсаңыздар да, болмаса кез келген бір адамды есептейік. Бір адамның бір көлігі болады, бір үйі болады, оны өздеріңіз де білесіздер. Бір отбасының. Ал бірақ бір отбасының қанша аяқ киім бар, оны өздеріңіз санап көрсеңіздер болады. Күздік, жаздық, қыстық, көктемдік. Енді қымбат аяқ киімдер бар, арзан аяқ киімдер бар. Егер сіз жақсы бағаға 50 мыңға, 100 мыңға, 300 мыңға аяқ киім алсаңыз, оған бір краска жағылып қалса, болмаса бір жерде бұлғап алсаңыз, болмаса бір сызықтар түсіріп алсаңыз, оны лақтырып жіберу ол шешім емес. Оны жуып, болмаса арнайы химиялар кетіріп алуға болады. Және де қазір қоғамның үлкен бір бөлі проблемасы, бір ауруы деп айтсақ болады, ол аяқ киімнен көп жағдайда иіс шығады. Иіс неге шығады? Дұрыс емес. Гигиена сақтамағаннан, аяқ киім жумағаннан, болмаса басқа біреудің аяқ киіміңіз киіп тастағаннан. Осының бәрін шешетін бір жақсы бір шешім бар, бұл аяқ киім жуу саласы. Бұл сала арқылы күніне 50 мыңнан 100 мыңға дейін, 300 мыңға дейін таза табыс табуға болады. Әрине сіздің жүргізген маркетингіңізге байланысты. Қазір сіздерге Тазалайк компаниясымен таныстырамыз. Ішке қарай кіріңіздер. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз, есіміңіз? Оңал. Жасыңыз? 45-те. Қай қаладан? Алматы қаласынан. Бұл кәсіпке қашан кірдіңіз? Бұл кәсіпке өткен жылы 9-шыда кірдім. Кәсіп бойынша қазір мына жерде түсіндіріп кетейік. Енді Тазалайк деген атын өзіңіз айтып тұрсыз, таза деген мағынаны білдіреді. Найкинің бағасы қанша? Бұл аяқ киімнің өзінің бағасы 350 мың теңге екен. Қымбат аяқ киім екен, мынауша? Бұл 25 мың теңге маған сондай. Қысқаша айтқан кезде мына аяқ киімді қаншаға жуып жатырсыз? Бұны аяқ киімді 4 мың теңгеге жуып жатырмыз. Бұны да 4 мың теңге. Бәрі 4 мыңнан ба? 4 мыңнан. 2 мыңнан жумайсыздар ма? 2 мыңнан енді жаңағы сондай бір аяқ киімдер болады, жаздық өте кішкентай, сондай аяқ киімдерді 3 мың теңгеден бастап жуады. Ең үлкен баға қандай? Ең үлкен баға 6000, 7000 теңге. 10 мыңға жумайсыздар ма? 10 мыңға жумаймыз. Бір аяқ киімді жууға қанша уақыт кетеді? Бізде оны бір аяқ киімді жууға бір 5-10 минут уақыт кетеді. Қолмен жуасыздар ма? Қолмен жуамыз, еще станокпен жуамыз, құрғақ жуамыз, пенамен жуамыз. Аппаратпен жуасыздар ма? Аппаратпен. Алматыда аяқ киім жуатын қанша точка бар? Бізде 120 мың үстінде аяқ киім точка. Түгеске тіркелгендер. Тіркелгендер. Барған жердің бәрінде кемі 4 күн, 5 күн, бір апта күтесің деп айтты. Иә. Yeah. Яғни барлық жерде кезек. Иә. Yeah, 10 күн, бір апта сондай уақыт кезек. Сіздерден бүгін тұстап кетсе, кешке алып кете ала ма? Бүгін тұстап кетсе, кешке алып кетуге болады. Асығыс емеспіз, ертең аламыз десе, ертең алып берсек болады. Бізде срок сол бір ақ күнде дайындап береміз. Аха, енді ішке қарай керек. Бұл кісілер қолмен жуа ма деген сұраққа жауап берейік. Мысалы, жуып тұрады. Ассалаумағалейкум бауырым. Енді бауырымыз жуып жатыр, міне қарасаңыздар болады жақында кеп. Аяқ киімді жууға келген кезде мынау қай жерін жуады? Бұл жұмсақ жерін жуады. Асты жағын, иә? Иә. Мынау ше? Үстіңгі жағын, үстіңгі жағын. Мынау астын жуады. Мынау астын, табанын жуады, мына жағын. Аха, табан. Жандарына. Мынау ше? Бұл да жандарын кетіреді. Аха, мынау? Бұл да қара дақтарды кетіреді. Қара дақтарды кетіреді. Ал мынау ішкі жағын жуады. Мынау ішкі жағын жуады аяқ киімнің. Былайша айтқан кезде адамның ең негізгі жұмысы былайынан, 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 былайынан ұстап тұру. Одан кейін судың шығыны көп кетпейді, себебі иә. Бұл жерге құйып қойған бір 15 литр суымызды бұл жерде жаңағы фильтровать етіп тазартып қайтадан құйып тұрады ғой мына жақта. Яғни мына жерге түскен су тазарып фильтровать етіп айналып қайтадан құйылады. Қайтадан құйылады. Қатты лай болған кезде ғана ауыстырасыздар. Иә, иә. Бұл лай болған кезде мына жерде фильтрда өзі жиналып, сосын жаңағы фильтрді ауыстырып тұрамыз, болды. Түсінікті болды. Таптады. Енді су аяқ киімді күнге кептіресіздер ма? Бізде арнайы су шылқымыз бар мына жақта. Күнге кептірмейді екен. Иә, иә.
Бізде мынандай сушилка бар міне. Бұның ішіне кіргізіп, аха, е. Қандай температура? Жабамыз. Бізде әзір бұл жерде 60 градус болып тұр. Бұл бізде суытады, жылытады, ішкі жағы ауа реттегіш және бактериялық шама. Яғни ішінде бір жаман бактериялар болса, иіс кетіреді. Өлтіріп тастайды, иә. Химиялық тазалау десек те болады ғой. Иә, иә. Бізде 15-20 минуттың ішінде құрғатып шығарады. 15-20 минут ішінде бір аяқ келді. Мына жерген жазып қойыпсыз, Қазақстанда жасалған деп. Мұны өзіміз Қазақстанда құрастырдық. Өздеріңіз құрастырасыздар ма? Иә, өзіміз құрастырдық. Былай айтқан кезде, құрметті көрермендер, жалпы процеспен танысып түсіндіңіздер деп ойлаймын. Жаңағы жерде тұрып күніне қанша аяқ киім жуса болады бір адам? Бір адам кем дегенде бір 100 аяқ киім күніне жуалады. Болмаса 50-60 аяқ киім жуа болады. Енді шамасына қарай. Иә. Екі адам болатын болса 300 аяқ киім былай жуып тастайды. Бір күнде жуып тастауға болады. Иә. Енді мынандай сұрақ пайда болады енді. Мен өзім негізі аяқ киім жудырамын. Жудыртқанмын, алдында бұл кісі хабарға шыққаннан кейін бірден 12 аяқ киім әкеліп тастаған. Мынандай адамдарда кері возражение дейді ғой, кері қарсы пікірлер. Аяқ киімді мен жудырмаймын дейтіндер бар ғой. Аха. Соларға не деп жауап бересіз? Енді аяқ киімді жудырмаймын. Кімдерге жудырып жатырсыз сізге? Бізге негізінде жаңағы аяқ барлар ғана келіп жудырамын мен. Бұрын аяқ киімдерін стиральный машинаға салып, құртып алғандарды бәрі киіп жатыр ғой. Дұрыс, өте дұрыс айтасыз. Бұрынғының бәріміздің қателігіміз стиральный машинаға саламыз. Иә. Болмаса бір оның ішіндегі мына нелердің бәрі кетіп қалады, мына астындағы қағаздары бар, нелер бар. Сосын мына стиральный машинаға салғаннан бұл айланып кетеді екен. Сол бұл ешқашан түзелмейді екен. Ал енді бізде бұны қолмен жуғандығы себепті, мына жерде аппаратпен жуғандығы себепті осындай тап таза магазин сатып алғандай. Қаржылық сауаттылығы бар адамдар қолданатын дүние ғой, өйткені сіз бір кроссовка сатып алдыңыз, мезгілімен кидіңіз, бұлғанды, кірленді, өңгетті. Кір жуатын көп машинаға тастадыңыз да оны бұзып алдыңыз. Болмаса қайтадан келесі жылы 30-40 мыңға аяқ киім алғанша 3-4 мыңға келіп жудырып алдыңыз да қайтадан жаңа аяқ киімге айландырып кие бересіз. Яғни ақшаңызды да, уақытыңызды да, аяқ киіміңізді де өте әдемі үнемдейді. Бұл жерде сосын баулары быт-шып болып кетеді ғой. Иә, иә. Біз оны бауларын тағып береміз. Бұл жерде баулар бар, дайын. Бауларын. Ұлтарақ. Өте арзан. Бізде ұлтарақтар бар міне. Брендовый ұлтарақтар бар мықты. Бұл қосымша табыс табу жолдары деп айтсақ болады. Яғни адам аяқ киімін алып келді, ұлтарағы жаңағы түтігі шығып кетсе оны жөндеп береді, болмаса бауына ауыстырып береді, ұлтарағын орнына қойып береді, аяқ киімін жуып береді, одан кейін әдемілеп тұрып салафанға салып өзіңізге беріп жібереді. Күніне 4 аяқ киім жусаңыз 12 мың, 10 аяқ киім жусаңыз 40 мың теңге. Бұл жерде енді бір аяқ киімге кететін шығын қандай шығындар бар? Бір аяқ киімге 300-400 теңге шығын кетеді. Мына жерде сізде химияларыңыз бар, иә? Иә, иә. Мына төбеде тұрған мынаның бәрі бізде химиялар. Иә, иә. Түсіндіріп кетсеңіз. Аяқ киімдегі мына темірлер бар ғой, иә? Сол темірлердің бұл жерде қара дақтар тиіп қалады. Именно сол темірлердегі қара дақтарды, бауға тиген қара дақтарды осыдан бір тамызсақ аппақ қалпына келеді. Соны кетіреді. Иә, иә. Енді мынау аяқ киімдердің мәселен мына шеттерінде сарғайып қалады ғой, бұл жұмсақта кетпейді. Бірақ біз осы арқылы мына жердегі сары дақтарды қалпына келтіреміз. Аха, мынау арқылы. Иә, иә. Бұл енді мына жерде киімдерді, аяқ киімдерді жылтыратуға арналған, жарқыратып береді. Бұл жерде тағы да мына қанның дақтарын кетіреді. Сосын терілерді кетіреді. Айтып бізде қандай бір проблема болса шешіп береміз. Соған арналған несі бар десеңіз? Иә, бәрі бар. Бәрі бар. Құрметті көрермендер, қысқаша кішкене бір түсінік қалыптасты деп ойлаймын. Яғни аяқ киімді не үшін алып келеді? Қымбат қалдыңыз, арзан қалдыңыз, ескі аяқ киім болсын, өзіңіз жақсы көретін аяқ киім болсын, өңі кетіп қалған болса, өңін кіргізуге ол аяқ киімдер қазіргі заманда болады, және де оны үлкен ақша жұмсамайсыз. Кемі 3000 теңге, 4000 теңге бересіз, тазартып жаңартып аласыз. Бізде енді мына шөткелердің барлығы сіздің кәдімгі үйде қолданып жүрген шөткелерге пақат ұқсамайды, ешқашан ұқсамайды. Бұл каучуктен жасалынған, бұл аяқ киімге тисе жабысады ғой, өзі жуады. Бұл саланы зерттеп қайда бардыңыз, қайдан алдыңыз, кімнен үйрендіңіз деген сұраққа жауап беріңіз. Қытайлар 1920 жылдан бастап осы аяқ киімменен ата бабасынан жуып келе жатқан Қытайдың сол кісілерменен бірге сөйлесіп отырып, сосын Қазақстанға алып келуді ойластырып, әзір производство өзімізден Алматыдан. Иә. Сосын ол Қытайға бардыңыз ба әлі? Иә, бардым. Вичатпен сөйлестіңіз ба? Бардым. Таныстыңыз ба? Иә, танысып, ол Қытай өзі де келді. Заводтың бірінші бастығы өзі келді.
Қанша әкем жоғады екен олар? Өздер жоғам екен? Олар қазір бір домның астындағы подвалды бірақ алып алған. Күніне 3000-5000 аяқ киім жуады. Күніне? Күніне. Енді Қытайда 2 миллиард адам саны. Қолында 30 адам жұмыс жасап жатыр. 3000 аяқ киімді 30 адам жуады? Иә, 30 адам жуады. Жау, құрғататыны бар, суши тететіні бар. Енді бұл жұмыс мынандай екен. Аяқ киім қанша көп келген сайын адам күші аз кетеді екен. Енді жартегі 100 аяқ киім болатын болса, 2 адам болмаса үлгірмейді енді бұл жерде. Мәселен, үлгірмегенде тез ету керек те жұмыс процесін. Бүгінгілер бар, бүгін жуып тазалап беретініңіз бар, ертең жуып тазалап беретініңіз бар. Соған бүгінгілерге үлгіру үшін сөзсіз бір 100-дің үстінде аяқ киім болатын болса, 2 адам істеген дұрыс. Түсінікті болды. Енді бастағанға қанша ақша керек? Бастағанға 3 миллион теңгеменен осы производствоны бүкіл жаңағы химикаттарын, қызмет түрін, мына пакеттері, жартегі химикаттары, аппаратуралары, центрапугасы, сосын жартегі сушилкасы бүкіл бәріменен дайын апарып қойып қана жұмыс жасауға болатынын дайындап береміз. Толық расходтармен. Толық расходтармен. 6 айға дейін ештеңе сатылмайды. 6 айға жетеді. Е, бәрі нәрсе 6 айға жетеді ішінде. 6 ай дегенде ол қанша киімге жетеді деп сұрақ қояйыншы. Мәселен бір 1000 аяқ киімге былай да жетеді. 1000 аяқ киімді кем дегенде 3000 теңгеден жұрса, бір 3 миллиондай бола ма сонда? Иә, 3 миллион. Есептеп жіберейік. 1000 аяқ киімді 3000 теңгеден есептеген. 1000-ды көбейтеміз 3000-ға. 3 миллион теңге, яғни салған ақшаңды ақтайтын уақыт шикізат беремін десеңізші. Иә, сол салған ақшаңызды ақтап болатын бүкіл шикізат дайын деп беремін. Сізде мынау қанша квадрат? Мынау 20 квадрат. 20 квадраттан бастаған дұрыс па? 20 квадрат, 15 квадратпен бастаған дұрыс. Ең басында кішкентай жерді алып, өзіңіз айтасыз ғой, сыймай қалған жақсы да. Кең жерде отырғаннан гөрі. Иә, кең жерде заказ жоқ отырғаннан гөрі сыймай қалып басқа жерге көшкен дұрыс. Бізде мына жерде 200 мың теңге аренда. Бұл тура жаңағы Москва центрдің қасында, Тигра қалаптың қарсында. Өте керемет жақсы жерде, бірақ соның өзінде біз өте кішкентай жер алдық. Қазір бізде заказ көп, шүкір. Бізде енді жаңағы Instagram, TikTok-ты кішкене салып жатырмыз. Енді бастадыңыз. Иә, енді бастап жатырмыз. Тугисташ. Тугисте жаңағы ақша төлемейтін жерден сап қойдық негізі. Ақша төлеу керек негізі. Енді ақша төлейтін болсаңыз, ол клиент тіпті көбейеді. Өйткені елдер не істейді? Аяқ киімді ремонт болмаса, аяқ киімді жуу деп рядом деп іздейді екен да. Тура осы жерге келе береді. Елдерге қызық емес, басқа жерде жуама қайтеді деп. Жақын жер болса болды. Ең бастысы маркетинг, Тугис, Инстаграм, ТикТок жақсы жүру керек. Одан кейін брошюралар жақсы тарату керек. Енді мен айтатыным, қай қалада егер бұрынғы аяқ киім жуатын орындар бар болса да, біздікін ашу керек. Неге дегенде, бүкіл аяқ киім жуатын орындар не істейді? Бір аптада 10 күнде жууға сондай алып қалады аяқ киіміңізді. Бізде срочно бүгін керек дей ма, мына аяқ киімді бүгін дайындап, жаңа упаковкасын жасап кәдімгідей ше. Пакетін аласыз. Иә, пакетін аласыз. Упаковкасын жасап, осындай пакетіне салып, клиенттің қолына ұсына аламыз да міне? Сразу. Ал енді бізде аяқ киімдерді не үшін бізде жоқ зат деген кезде, бізде біріншіден аяқ киімді таза жуамыз. Тап таза жуамыз. Өте керемет таза жуамыз міне. Қандай жарқырап тұр. Бұл аяқ киімдер кір-кір аяқ киімдер еді. Бізде ең біріншісі сол таза жуу, одан кейін тез жуу. Енді мына 21-ші ғасырда не істейді? Адамдар тез-тез жуғызуды асығыс бір қоғам қалыптасты әзір. Бізде бүгін жуып берсе деп ойлайды да. Болды, бүгін жуып береміз. Басқаларға баратын болсаңыз, егер де сізге бір апта 10 күн ішінде жуып беруге дайындайды. Сосын бізде ең керемет бір плюс қандай дегенде, мына ұлтарақ демалып тұрады. Аяқ киім, аяғыңызға саласыз, өте рахат. Негізі аяқ киімді ұлтарақ, аяқ киімді де жуғызу керек, бірақ ұлтарақты не істеу керек дегенде, бір 10-15-20 күнде бір рет ұлтарақ ауыстырып тұру керек. Негізі ма? Иә, негізі. Өйткені бұл ұлтарақты кірлер сіңеді ғой, мәселен терлер, мәселен тезірек жүрсеңіз де аяғыңыздан бір тер шығады.
оның барлығы бактерия. Бұның бәрін енді бір аптада 10 күн жүретін болсаңыз, бұны бәрібір ауыстырмасаңыз, оны жуып кетіре алмайсыз. Сол үшін біздегі ұлтарақтарды салған ең дұрыс. Аяқтан еш шабасын дейді сосын. Иә. Бізде ұлтарақты не істейді дегенде, ұлтарақ бірінші дем алып тұрады, екінші бізде заводтың өзінен келеді. Таза, оригинал. Бұл жерде мәселен біз теңгенің сыртында осы сияқты бір код тұрады ғой, бұл жерде де сондай код бар. Біз таза оригинал ұлтарақтарды алып келеміз, аяққа өте жайлы. Қысқаша айтқан кезде, құрметті көрермендер, номер төменде. Хабарласыңыздар, өз қалаңызда, өз ауданыңызда алғашқылардың бірі болып ашсаңыздар болады. Видеоны аса лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар, таратуды ұмытпаңыздар, салаз деген адамдар болса, міне, жаңа кәсіп іздеген адамдар болса, бір артықшылығы бар кәсіп десеңіздер, біз кеңес беретін кәсіптердің бірі. Толыққанды оңалбы ағамыз өзі ары қарай түсіндіріп көрсетіп береді. Хабарлассаңыздар болды. Сау болыңыздар. Жақсы.